Таразда Түркістан өлкесінің тарихын зерттейтін арнайы ғылыми орталық ашылды. Мұнда күні бүгінгі дейін беймәлім болып келген құжаттардың дерек қора, көп томдық жинақтар мен монографиялық еңбектер жинақталады. Бұл жұмыстарға Өзбекстан, Қырғызстан және Тәжікстан тарихшылары жұмылдырылмақ. Себебі отандық ғалымдардың айтуынша, көптеген тарихи дерек көздері шетел мұрағаттарында қалып қойған. Сондықтан олар бұл бастаманың құнды құжаттарға қол жеткізуге сеп болатына сенімді. Сонымен қатар Тараз өңірі мен Әулие-Ата уезінің тарихына да кешенді зерттеулер жүргізілетін болады. Қазірдің өзінде алдағы 3 жылдың жұмыс жоспары әзір. Келешекте тарихшы ғалымдар 7 бағытта жұмыс істейді. Бұған жергілікті студенттер де атсалыспақ. Өзбекстан мен Қазақстанның аумағы болмаған кезеңдерде болды. Біздің Ташкент орталығымыз болған кезеңдер болды. Осы кезеңдердегі мүкіл тарих Ташкенттің архивтерінде тұнып тұр. Осыған байланысты біз Ташкенттің тарихтарын, тарихшыларын, Қырғызстанның тарихшыларын, Өзбекстанның тарихшыларын өзімізге тартып жатқанымыз осы мақсатқа байланысты.